Башар әскері Сирияның солтүстік батысында орналасқан Идлиб провинциясына жасаған әуе шабуылынан 33 түріктің жауынгері қаза тауып, 30-дан астам әскери түрлі дене жарақатын алыпты. Бұл туралы түріктің Хатай провинциясының губернаторы хабарлады. Қаза тапқан жауынгерлеріміздің жаны жанатта болсын, жарал сарбаздарға тезірек сауығуын тілеп, халқымызға қайғырып көңіл айтамын. Жақында біздер жарақаттанған жауынгерлерге барып, олардың халын сұраймыз. Алайда дәрігерлер олардың өміріне қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Түркияның әскерилері аталмыш шабуылға қарымта жауап ретінде сириялық үкіметтің әскері орналасқан нысандарға әуе шабуылын жасады. Олар әуе шабуылының қалай орындалған туралы бейнежазбанда жариялап үлгерді. Асырдың әскері Ресейдің жауынгерлерінің көмегімен өткен жылдың 1990-нан бастап Идлибке әскери шабуылды жасауды қолға алған еді. Аталмыш өңір оппозицияның қол астында алған жалғыз провинция. Түркия оларды қолдап отыр. Түріктің мемлекеттік бақ өкілдері соңғы 2 аптада Анкараның әскерилері 1700-ден астам сириялық әскерилердің көзін жойғандығын, ал 24-ші ақпанда оппозиция Найраб ауылын қайтадан бақылауына алғандығын жарыса жазуда. Түркияның президенті Тайып Ердоған Сирияның Идлиб провинциясындағы жағдайды Ресейдің президентімен талқылауға дайын екендігін атап өтті. Алайда Кремль болса, түріктің лидерімен әзірге кездесуді жоспарламайтындығын жеткізді. Мәскеу террористермен күресуді келешекте де жалғастырып, Асадтың әскерін қолдайтындығын айтады. Олардың сөзінше Түркия міндеттемелердің біразын орындамай, деэскализация аймақтан радикалды топтарды шығармаған. 1990-нан бастап аталмыш провинцияда болып жатқан әскери қимылдарға байланысты 1 миллион жергілікті тұрғын Түркияның шекарасына қашқан. Ертеректе Біріккен Ұлттар Ұйымы 9 жылға жалғасып келе жатқан Сириядағы азаматтық соғыс барысында қысқа уақыттың ішінде жан бас сауғалау үшін қоныс аударған адамдардың ең үлкен көрсеткіш деп айтқан еді. Идлиб провинциясында жауынгерлер қаза тапқан Түркия Еуропаға бет алған босқындарды тоқтатудан бас тартты. Жағалау күзетімен шекара қызметі босқындарды тоқтатпау керек деген бұйрық алыпты. Мигранттар жағалау маңында топтасып жиналып, Еуропаға жүзіп бару үшін дайындықтарын бастап та кеткен. Каракастың көшелерінде тағы да наразылық шарасы өтті. Венесуэлық студенттер мен оқытушылар елдің жоғарғы сотынан университет өміріне араласпауды сұрап отыр. Өткен жылдың тамызында олар оқу орындарының басшыларын тағайындау барысында сайлаудың ережесін бекіткен еді. Біздер еркін, таза әрі әділетті сайлау болғанын қалаймыз. Біздер Венесуэланың ректорлар ассоциациясы басшыны тағайындауды бекіткендігін мақұлдаймыз. Наразылық шарасына шыққан жандар университеттер өзіндік автономиясын сақтап қалу керек. Мен біздің оқу орнымыздың абыройын төккім келмейді. Бұл жердегілер мұндай қадамға барғысы келмейді. Көптеген оқытушылар Венесуэланың оппозициясын қолдап отыр. Наразылық шарасына шыққан жандардың пікірінше, билік университеттерді бақылауда ұстау үшін жаңа ережені енгізген. Студенттер олардың талап тілегі орындалмайынша тоқтамаймыз деп уәде беруде. Венесуэлада жаппай наразылық шаралары 6 жылдан бері жалғасып келеді. Елдегі экономикалық тоқырау қылмыстың көптігі халықтың ашуына тиіп отыр. Сыншылар мен оппозицияның пікірінше, елдегі экономикалық мәселелер социалист президент Николас Мадуроның елді дұрыс басқара алмауынан туындап отырған көрінеді. Қорғаныс киімін киген Юдзи Умана туған қаласы футболын көшелерін аралап серуендеп жүр. Ол жұмысында кінәрат туындаған Фукусима АЭС-нен 4 шақырым қашықтықта орналасқан үйінің жағдайын тексеруге келіпті. Көшелер қаңырап бос қалған, дүкендердің кейбірі қирап, енді бірін иелері бұрын тастап кеткен. Азаматтардың басым көпшілігі Жапонияның өзге қалаларына қоныс аударған, бірақ осыдан 9 жыл бұрын цунами мен жер сілкінісінен зардап шеккен аймақтарда олимпиадалық алау өтуі мүмкін. Аталмыш шара Грекияның Олимпиясында 12 наурызда басталмақ, ал 26 наурызда Фукусима префектурасында да жүріп өтеді. Юдзи қаланың қала қуалына көңілі толмай отыр. Ол қайта қалпына келген көшелер арқылы алау жүріп өтеді, ал қираған көшелерді бақ өкілдері көрсетпейді деп налайды. Барлығы қайта қалпына келген сияқты көрінуі мүмкін, бірақ 9 жыл өтсе де сол күйінде қалған жерлер бар. Менің ойымша бұл өтірік жарнама болады.
Табиғи апаттан кейін елдің билігі арнайы қалаларды қалпына келтіреді. Министрлік құрған еді. Сондай-ақ апаттан зардап шеккен өңірлерге 256 миллиард доллар болатын қаражат бөлеміз деп уәде бергенді. Олар жаңа жол салып, қауіпсіз жерге көшірілген отбасыларға арнап үй салып, жағалауда келешекте болуы мүмкін цунамиден қорғау үшін қабырғанды тұрғызған еді. Сонымен қатар күн сайын әскерилер АЭС-те істен шыққан реактордың жөндеу жұмыстарын жүргізуде. Утаба бұрынғы тұрғындарына келуіне тыйым салынған жалғыз қала. Билік өкілдері 2022 жылы ғана азаматтарды кері көшіруді жоспарлап отыр. Түркия арқылы заңсыз шекара кесіп жатқан мигранттар Грекияның ұлттық қауіпсіздігіне қауіп төндіріп тұр дейді билік. Кастанияс өткізу бекетінде саяси баспана сұрап келген жандар арасында наразылық шаралары болып жатыр. Оны тоқтату үшін полиция қызметкерлері көзден жас шығаратын газды қолданыпты. Соңғы уақытта Грекияға кенеттен қысым көрсетіліп жатыр. Ұйымдасқан олардың жүріп тұруы, жоспарланған адамдар тобы теңіз бен жер арқылы шекарадан өтуде. Түркия болса мұндай қозғалыстарда қолдап отыр. Өткен аптада мигранттар теңіз бен жер арқылы Гректің шекарасын кесіп өтуді жоспарлаған еді. Сол себепті Түркия енді Еуроодаққа барғысы келетін сириялық босқындарды тоқтата алмаймыз деп мәлімдеме жасады. Түріктің билігі Сирияда Башар Асадтың әскерінің шабуылынан қаза тапқан жауынгерлердің өліміне осылайша қарымта жауап беруде. Гректің билігі келтірген дерекке сүйенсек, шекара маңында 3000 босқын табан тірепті. Халықаралық көші-қон ұйымының көрсеткіші бойынша азаматтардың саны 13 мыңнан асып жығылады. Грекияның ұлттық қауіпсіздік кеңесі шекара маңын қорғау үшін шұғыл түрде арнайы шешім қабылдапты. Заңсыз шекара кескен азаматтарды елге кіргізбеу үшін шығыстағы барлық шекарадағы күзетті күшейттік. Грекия заңсыз босқындар сұрайтын өтініштерді бір ай қабылдамайтын болды. Сондай-ақ билік өкілдері заңсыз шекарасқан жандарды кері еліне қайтармақ. Гректің үкімет басшысы мен Еуроодақ кеңесінің төрағасы грек-түріктің жердегі шекарасын бірге қарап шықпақ. 2015-2016 жылдары Грекия Еуропаны бетке алған заңсыз босқындардың табан тірейтін еліне айналды. Әлі күнге дейін Эгей аралдарында баспана сұрап келген 40 мың адам бар. Олар адам саны лық антисанитарлық жағдайдағы лагерлерде өмір сүріп жатыр. Бразилияның Масаи қаласында бой түсіген тұрғын үйлердің едендері қақ бөлінген. Алғашында еденде зат пайда болған кезде оларды құрылыстың олқылығы деп ойлаған. Остан 2 жыл бұрын аталмыш ауданның тұрғындары жер асты дүмпуін сезіне бастапты. Бірақ бұл жерде мұндай құбылыс өте сирек кездеседі екен. Едендегі сызаттар үлкейе бастағандықтан мыңдаған адам өз үйлерін тастап кетуге мәжбір. Жер сілкінісі болған кезде үйде болған едім. Бұған дейін еденде сызаттар пайда болғанды, алайда мұндай үлкен болмайтын. Барлығы дірілдеп жатқанда алаңдай бастадым. Билік өкілдері тергеу жұмыстарын жүргізіп, бұған Брескем мұнай химиялық компаниясы кінәлі деп тапқан. Яғни аталмыш компанияға тиесілі тұз шахталары тұрғын үй аудандарының қасында орналасқан шахталардың жалпы саны 30. Сол себепті өзгерістер көзге көрінбейді, алайда бос қалған орындарға байланысты топырақ опырылып үйлер қирауда. Уақыт өте келе көптеген ғимараттарда сызат пайда болды. Жаңбырдан кейін олардың көлемі үлкейіп, жаңа сызаттар пайда болып жатыр. Билік өкілдері аталмыш өңірде 30 шахта жұмыс жасағандықтан 9000 ғимарат опырылып құлауы мүмкін деп мәлімдеме жасады. Брескем компаниясы болса, тергеу жұмыстарының талапқа сәйкес келмейтіндігін және оның шындыққа жанаспайтындығын айтады. Өндіріс нысанының басшылығы кінәсін мойындамаса да, бірақ прокуратура қызметкерлерімен жұмыстануда. Олар 2 жылда Майосының 17 мың тұрғынына 380 миллион доллар болатын өтемақы төліп береміз деп уәде берген еді. Алайда компания өкілдеріне қатысты жаңадан сотқа шағымданғандар бар. Сол себепті олар тағы да 23 мың тұрғынға 1,5 миллиард доллардай қаражат төлеуі де мүмкін. Бірақ прокуратураның сөзінше, келешектегі бірнеше айда тұрғындар ешқандай ақша ала алмайтын көрінеді. Ал егер Брескем компаниясы сотқа шағымданатын болса, сот процесі бірнеше жылға созылуы мүмкін. Нигерияның солтүстігінде 50 шақты адам кісі қолынан қаза тапты. Адам өлімі жергілікті ауылдарға жасалған шабуылдың нәтижесінде болған. Оқиға Кадуду штатында тіркелген. Жергілікті тұрғындардың сөзінше, қарақшылар жексенбі күні таңғы сағат 5 пен 8-дің аралығында 5
ауылға шабуыл жасаған қылмыскерлер адамдарды өлтіріп, азаматтардың үйі мен көлігін өртеп жіберген штаттың губернаторы қайғылы оқиға болғаннан кейін келесі күні өңірге табан тіреді. Кеше 41 адамды жерледік, біздер барған өзге ауылда 3 адамды өлтіріпті. Қалған марқұмдар осы маңда қайтыс болған. Қарақшылар ауылға шабуыл жасап, жазықсыз адамдарды өлтіріп, олардың үйін шағып жіберген. Билік өкілдері шабуыл жасаған азаматтар көрші Нигерияның Катин мен Замфар штаттарынан болуы мүмкін дейді. Олардың неліктен шабуыл жасағаны белгісіз, алайда Нигерияның аумағында адам тонап, оларды ұрлап әкететін қаруланған қарақшылар өте көп. Өткен жылдан бері елдің солтүстік батысында қылмыскерлердің қолынан 174 адам қайтыс болды. Біздер қауіпсіздік күштерінен олардың көзін жоюды сұрап отырмыз. Қарақшылармен күреспейінше олар жазықсыз адамдарға шабуыл жасауын жалғастыра беретін болады. Осындай қарақшылардың шабуылы Нигериядағы жағдайды одан әрмен қиындата түсуде. Аталмыш ел солтүстік шығыстағы ислам повстанцылықтармен алысып келеді. Нигерияның оңтүстік шығысы мен орталығында діни ахуалдың кесірінен тараптар арасында келіспеушілік туындауда. Қытайдың аумағынан тыс коронавирус көп таралған оңтүстік Корея эпидемияны тоқтату үшін барын салуда. Қоғамдық орындарда жаппай дезинфекциялау басталып кеткен. Елдің аумағында мыңдаған адамды тексерістен өткізіп жатыр. Кеселдің орталығы саналатын Тегу қаласында көліктен түспей тексерістен өтуге мүмкіндік беретін мобильді бекеттер пайда болған. Көліктің ішінде болғасын ешкіммен байланыс орнатудың қажеті жоқ. Сол себепті мен осында келдім. Үкімет кеселге байланысты елдің экономикасының қолдау мақсатында қосымша 9,8 миллиард доллардай қаражат бөледі. Оңтүстік Кореяда 5300 адам сырқатқа шалдыққан, 33 науқас аурудан көз жұмды. Жалпы жұқпалы кесел әлемнің 80 елінде тіркелген, 93100 адам сырқатқа шалдығып, 3200 науқас қайтыс болды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы COVID-19-дың кесірінен өлім 3,4%-ді құрап отырғанын айтады. Салыстырмалы түрде маусым сайын таралатын тұмаудан қайтыс болатын жандардың саны 1%-дан аспайтын көрінеді. Әзірге вирусқа тойтарыс беретін вакцина жоқ. Жақында ақштың аллергиялық және жұқпалы сырқаттарды зерттейтін институты екпені жасақтау үшін 1-1,5 жылдай уақыт керек екендігін айтты. Алайда кеселмен күресетін өзге әдістер қазір жасақталып жатыр. Дертті емдейтін өзге әдістер бар, оларды қазір сынақтан өткізуде. Біздер бірнеше айдың ішінде дәрілердің қалай әсер ететіндігін түсінуіміз қажет. Егер олардың пайдасы болса, дәрі-дәрмектерді жаппай қолдана бастаймыз. Кесел Еуроодақтың барлық елінде дерлік тіркелген. Еуропада, Италияның солтүстігінде дерт көп таралған, алайда вирустың жаңадан ошақтары да пайда болып жатыр. Жақында Канар аралындағы Тенериф қонақ үйінде коронавирус анықталмаған жандарды үйлеріне жіберген. Қонақ үйдің келушілері 8 күн бойы карантинде болды. Себебі осы нысанда сырқатқа шалдыққан 6 адам анықталған еді. Жапония кеселге шалдыққан 3000 науқасы барына қарамастан жазғы олимпиадаға деген дайындығын жалғастырып жатыр. Бірақ елдің билігі ойындарды кейінге қалдырып, немесе көрермендерсіз ұйымдастыруымыз мүмкін деген болжамдарын жасап отыр. Оңтүстік Америкада да жаңадан кеселге шалдыққан деректер бар. Жақында COVID-19-ды Аргентина мен Чилиде тапқан. Ресейде ресми түрде коронавирустың 3 дерегі, Беларусьта 6, Украинада 1 дерек тіркелген. Қытайлық коронавирус Женевадағы мотор-шоу 2020-ны ұйымдастыруға кедергі жасады. Жаңадан шыққан көліктің иелері үйлерінде қалды. BMW баварлық компаниясы Мюнхенде i4 Compact атты электрді седанды таныстырды. Көліктерді электрификациялау BMW-ның Convert i4 көлігінен басталды. Менің артымда дизайны керемет, көлікті көріп тұрсыздар. Бұл спорттық үлгідегі лимузин, оны біздер Grand Cup деп атаймыз. Аталмыш көлік 530 жылқының күші бар электр қуатымен жабдықталған. Көлікті құрастыруда сирек кездесетін металдар қолданылмапты. Ол 4 секундтың ішінде жылдамдығын сағатына 100 шақырымға дейін ұлғайта алады. Көліктің максималды жылдамдығы сағатына 200 шақырымды құрайды. Ол 600 километрді бағындыра алады. Аталмыш темір тұлпар бір жылдан кейін үлкен сатылымға шығады деп күтілуде.
Штурктерді Porsche 911 Turbo S атты көлік алғаш рет көпшілікке таныстырылды. Жаңа темір тұлпардың қозғалтқышының көлемі 3,18 литр 650 жылқының күші болатын қуаттылығымен жабдықталған. The Turbo is part of our DNA. Турбо модель біздің көліктердің бір бөлшегі, оның ішінде Porsche брендінің барлық құндылықтары бар. Ол динамика, қуат, жылдамдық. Штутгарттағы Mercedes-Benz компаниясы ел санатындағы жаңартылған темір тұлпарын бұқараның назарына ұсынды. Үш көлік алғаш рет көпшілікке таныстырылып отыр. As you can see, ladies and gentlemen, this is really Ханымдар мен мырзалар, көріп тұрғандарыңыздай бұл күрделі өзгеріс жаңа сыртқы дизайн қарап шығыңыздар. With an all-new grill, AMG now has their new own signature grill, and they Женевалық автосалон наурыздың 5 мен 15 аралығында болуы керек еді, алайда Швейцарияның билігі коронавирустың салдарынан барлық бұқаралық шараларды наурыздың ортасына дейін ұйымдастыруға тыйым салды. Әдетте мотор шоуды тамашалау үшін 10 мыңдаған адам арнайы келетін еді. Еврокомиссия Еуроодақтың 2050 жылға арналған бейтарап климат жасайтын заң жобасын таныстырды. Одаққа мүше елдерге осы заңнаманы орындау деген талапты қойылатын болады. Жаңа ғана Еврокомиссия біздің ұсынысымызды қолдаған жақсы жаңалығымызбен бөліскім келеді. Осылайша бұл заңнама Еуропадағы бірінші климаттық заң жобасы болмақ. Ол 2050 жылға қарай бейтарап климатты орнатуды жоспарлаған мақсатымызды орындауға мүмкіндік береді. Құжатта Европалық парламент пен ұлттық үкімет бекіті өттейес, сондай-ақ блок өндіріс ошақтары көмір қышқыл газын өндірген үшін 100% өтемақы төлеу үшін жұмысында жалғастырмақ. Аталмыш компаниялар ағаш егіп экологиялық технологияларды пайдалануы шарт. Сондай-ақ құжатта өндірісте мұнай көгілдір отын көмірді пайдалануға шектеу қойылып, қайта жандандырылатын энергияны пайдалануға көшуді де жолға қоймақ. Климат заң жобасының мәтіні шағын әрі қарапайым, алайда бұл заңнама біз үшін өте маңызды. Аталмыш заңнама Еуропалық одақта келешекте барлық ереже мен заңнаманы орындауға міндеттейді. Бұл орындалуы керек құжат. Бірақ заңнама одақтың құрамындағы елдерге салынған талап түрліше болуы мүмкін. Мәселен, кейбір елдерге бейтарап климатты орнату үшін уақыт көп берілсе, басқа елдерге аталмыш режимге көшу 2050 жылға дейін болуы мүмкін. Айта кеткен жөн, әлемнің барлық елі дерлік аталмыш заңнаманы қолдамайды. Мәселен, ақштың президенті Дональд Трамп климат адамның салдарынан өзгеріп жатыр деген пікірді қолдамайды. Мәселен, ақш президенті Дональд Трамп климат адамның салдарынан өзгеріп жатыр деген оймен келіспейді. Оның пікірінше, экологияны қорғау қажет, бірақ елді өндіріс қуатынан айырып, ұлттық қауіпсіздігіне ол нұқсан келтірмеуі тиіс. Бразилияның Санта-Паулу штатында су тасқыны мен лай көшкінінің кесірінен қайтыс болған марқұмдардың саны артып отыр. Қазіргі таңда марқұмдардың саны 24-ке жеткен, тағы 25 адам үсті-үсті жоғалған жандардың тізімінде тұр. Жүздеген құтқарушы Гуаружа, Сантос пен Сан-Висенте қалаларында іздестіру жұмыстарын атқаруда. Оларға жергілікті тұрғындар көмекке келген. Ол жерде қараңғы болды, тек қана шаммен қарауға болатын еді. Қатты жауын жауғандықтан біздерге жер қазу қиынға соқты. Біздер шелекпен жер қаздық, алайда біраз уақыттан кейін ол жерге қайта балшық келе бастады. Өзімізде лай көшкінінен зардап шегеміз бе деп қорықтық. Соңғы күндері дауыл тек Сан-Паулу штатында ғана орнап қоймай, Рио-де-Жанейрода болған еді. Метеорологтардың келтірген дерегіне сенсек, наурыздың бірі мен екісі күні болған жауынның бір айлық нормасы түскен, соның кесірінен 5 адам мерт болыпты.